Осы тәубашыл деген қасиетке пайғамбарымыз салсам бір әдемі амалды айтқан, өздеріңіз білетін амал, оны көпшілік жасап жүр ол амалды. Духа намазы деген намаз бар. Духа намазы пайғамбарымыз салсам айтады: солату духа, духа намазы хия солатул ауабин деген, тәубашілдердің намазы деген бұл. Сосын духаның екі уақыты бар. Біреуі ишроқ деп аталады, біреуі духа деп аталады. Ишроқ деген нәрсе, бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Абдулла ибн Амр радиаллаху анху сол кісі айтып жатыр: Дахала Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям масжид Куба. Мединада Куба мешіті бар. Куба мешітіне кіріп келген кезде хина ашрақати шамсу дейді. Ашрақа деген ишроқ деген нәрсе содан алынған. Күн шығып бір найзаға енді көтерілген. Әуел бұны сәскенің әуелгі уақыты деп атайды. Бұны ишрақ деп атайды арабша. Сәскенің әуелгі уақытын ишрақ деп атайды. Сонда фаизахум юсаллуна духа. Сонда мешіттің ішіне кіріп келсе, олар духа намазын оқып жатыр екен дейді сол уақытта. Сонда пайғамбарымыз айтты дейді: иннака солатул ауабин. Бұл тәубашылдардың намазы ғой деген. Бірақ уақытын айтайын дейді. Сонда жаңағы иза ромидат алфисолу минат духа. Мына күн қатты қызып кеткен кезінде болады. Сәскенің күн қатты қызған кезінде оқылу керек дейді. Сөйтіп дұханы түсіндіңіз ғой. Бізде сәске, үлкен сәске, түс сәске деп бөледі ғой. Сондай нәрсе ғой. Ишрақ әуелгі уақыты бұл. Күн көтерілгеннен кейін бірге. Содан осы уақыт. Ал енді неге ыстық кезін айтып жатыр? Бұл бесінге 1-2 сағат қалған кезі. Жант қазір мысалы осы күндері байқап жүрсіздер ғой. Күн мысалы Алланың қалауымен күшті болып тұр да, жәннат іздеп жатқандарға. Сол қызған кезінде неге? Өйткені дәл сол уақытта 10-11-лердің кезінде сауда қайнайтын кез, жұмыс қайнайтын кез. Соны сыпыра саласың да 4 рәкағатқа жығыла саласың. Немесе 2 рәкағатқа. Ең көбі 8 рәкағат екен бұның. Мән солла духа арбаған. Кімде-кім духаны 4 рәкағатқа оқыса, о қобіләл ула арбаған. Сондан қызық қып айтады, қараңыздар. Кім духаны 4 рәкағатқа оқыса дейді, бұның алдында тағы 4-те оқылып кеткен болса дейді, 8 рәкағат деп отыр ғой. Әдемі қып келтіргенде, бұның кейін тағы 4-те демейді, бұның алдында тағы 4-те оқылып қойылса дейді. Жаңағы бұниет лаху биха байтун фил жанна. Сол сәтте дейді оған, жәннатта бір үй тұрғызылады дейді. Ал 2 күн істесеңізші, 2 үй. Ол жақтағы бұл жақтағыдай жер емес, сыймай қалды деген нәрсе. 3 күн ба, 3 үй. Ол Алла Тағала уәде берді ма, болды, ол кетті. Аллахтың елшісі Алла Тағаланың атынан сөйледі ма, болды. Соқтан бұл намазды Алла Тағала тіпті хадиси құдсида да келтірген екен да. Пайғамбарымыз салсам айтады: қол Аллаху табарака ва тағала, Аллах Тағала айтып отыр дейді. Ибн Адам, ей адам баласы, ирка али min әуәлин нәхәри арбаған. Сен ана күндізіңнің басында, дұха уақытында, сен күндізіңнің басын бір 4 арбаға рәкағатин, 4 рәкағат намазбен бастап дейді мен үшін. Қараңыз. Енді күніңнің соңына дейін ешқандай алаңдамаса да болмайды дейді. Мен сені өз қарамағым алдым дейді толық. Күніңнің басын сол 4-теумен бастасаң дейді мен үшін, мен күніңнің соңын маған тапсыра бер дейді, болды. Қандай хадисул құдсидің өзінде айтылған нәрселерді. Сондықтан бұны солатул ауабин, құрметті бауырлар, шамалар келгенше осындай нәрсе. Жұмыста жүрсіз ба, саудада жүрсіз ба, алып тастаңыз да оқып алыңыз. 2 рәкағат аз дегенде. Оқып күн кішкене ысып атқан кезі. Қазіргі мысалы 10-11-дің кезі ғой бұл. Сол кез нағыз дұханың уақыты. Анау ишроқ деп аталады. Бастапқы уақыт ол. Олар бастапқы уақытында оқып отыр еді Куба мешітінде. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям бұның уақыты күн қызған кезде деп атады.